Ботай ұлы дала мәдениеті Петропавлда дәл осындай атаумен басталған халықаралық симпозиум аяғына жетті. Оған түрлі елдерден келген 20 адам қатысып, тарихи мекеннен алған әсерін қағаз бетіне түсірген болатын. Жұма күні облыстық тарихи өлкетану музейінде қылқалам шеберлері туындыларының көрмесі ашылды. Шығармаларды теріс келіктермен бірге тілшіміз Маржан Қасымбек те тамашалап қайтты. Әуелеген әуезді әнмен кеш қонақтарына арналған мерекелік дастырхан. Тіпті батыс Европаның классикалық музыкасы да шараға ерекше сән беріп тұрғандай. Ал теріскейлік қауым болса, сәнді киімін киіп, мәдени шараның ашылу салтанатын тағатсыздана күтуде. Міне көп ұзамай, салтанатты кеш басталып та кетті. Теріскейліктер салтанатты кештің басты кейіпкерлерін дәл осындай көтеріңкі көңіл күй және қошеметпен қарсы алды. Кейін қылқалам шеберлерін аймақ басшысының атынан орынбасары Руслан Әлішев құттықтап, ізгі тілектерін жеткізді. Халықаралық суретшілер симпозиумын аяқтаймыз. Ол Ботай мәдениетіне арналған және елбасының рухани жаңғыру бағдарламасы аясында өтті. Облыс әкімі Құмар Кейін облыс әкімінің орынбасары Руслан Әлішев 20 үміткерге алғыс хатпен гүл шоқтарын табыс етті. Тосын сый осымен аяқталған жоқ. Өңіріміздің өнерпаз жандары халықаралық суретшілер симпозиумының қатысушылары мен жиналғандарға арнап концерт ұйымдастырды. Онда әншілер әннен шашу шашса, бишілер мың бұралып би биледі. Қазақстаннан өзге Өзбекстан, Қырғызстан және Ресей. Жалпы Ботай ұлы дала мәдениеті атты халықаралық суретшілер симпозиумына түрлі елдерден жиылған 20 суретші қатысқан болатын. Олар ең алдымен Ботай тұрағына барып, ол жердің тарихымен жіті танысты. Кейін елді мекеннен алған әсерлерін қағаз бетіне түсірді. Міне дәл сол туындылар қабырғаға ілулі тұр. Мұндағы шығармалардың әрқайсынан өңіріміздің өткенін айқын көре аласың. Қылқалам шеберлері шығармаларын небәрі 10 күн ішінде тәмамдаған. Мен өзім тоқтаған шығарман, мына Қазақта қой тас деген бар, қошқар тас деген бар, ер тас болады, құлып тас болады, сол секілді ат тас деген еңбегім. Бірінші аты, екінші аты жаңғырық. Көпшіліктің көз айымына айналған мына бір туындыны көршілес Қырғызстаннан келген Бауабек Арықов салған. Суретшінің бұл шығарманы бейнелеуіне теріскейдің табиғаты шабыт беріпті. Қылқалам шебер аз уақыт ішінде елімізге бауыр басып кеткен екен. Қазақ еліне үлкен рахмет айтқым келеді. Анткені бізде ең жылу, жұмшақ, керемет тозып алды. Вокзалдан түшкенде бізде тозып прямо іштеген жерге шейін алып барып. Қылқалам шеберлерінің туындыларын тамашалауға келгендердің қатары қалың болғаны соншалық, аяқ алып жүру қиын. Барлығы көрмеге қойылған туындыларды тамашалап, өздерінің жоғары бағаларын беруде. Айыртау ауданынан келіп, аттерлетіп келіп отырмыз. Көп сүгіреттер біздің пейзаж ғой, енді пейзаж көбінесе салынған, сол бәрі де міне көңілімізден шығып отыр. Мне все понравилось. Маған мұндағы туындылардың барлығы ұнады. Өзім 20 жылдан астам уақыт Ботай тұрағының тарихын зерттеп келемін. Бұл суреттер осында өткен жылдарды еске салады. Облыстық тарихи өлкетану музейінде ұйымдастырылған көрмеде 80-ге жуық туынды қойылған. Шығармалардың барлығы симпозиумға қатысушылардың еңбегі. С помощью творчества известных художников. Біз осы көрме арқылы жастарды Ботай тұрағымен таныстырғымыз келеді. Өткен алғашқы қолға үйретілген жылқылардың бізден шыққанын бірі білсе, екіншісі хабарсыз. Бұл біздің тарихымыз. Сондықтан оны ұмыт қалдырмай баршыға көрсетіп, таныту парызымыз. Айта кетейік, теріскейліктер симпозиум қатысушылары туындыларының көрмесін облыстық тарихи өлкетану музейінде қазанның 14-іне дейін тамашалай алады. Маржан Қасымбек, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.